Алматы қаласы Назарбаев зияткерлік мектеп физика математика бағытында мектептің биология пәні мұғалімі Салпынова ханым Қыдырбайқызы. Бүгінгі тақырыбымыз ағзаның қартаю құбылыстары және геронтология мәселелері. Бүгінгі сабақта қартаюдың морфофизиологиялық сипаттамасы, қартаюдың негізгі теориялары, адам өмірінің ұзақтығы, қартаю кезіндегі гетеротопия құбылысы, клотогені, прогерия, адам ағзаларының қартаю мезгілі, дене мүшелеріңіздің қартаю мезгілі туралы айтамыз. Қартаю барлық тірі ағзаларға тән жалпы биологиялық құбылыс болып саналады. Қартаю онтогенез қорытындысы ағзада ерекше құрылымдық, қызметтік және биохимиялық өзгерістердің пайда болуымен сипатталатын құбылыс. Қартаю проблемаларын зерттейтін ғылымды геронтология деп атайды. Геронтология қартаю құбылысының негізгі заңдылықтарын молекулалық және жасушалық деңгейден бастап тұтас ағза деңгейін анықтайды. Оның даму ерекшеліктерін емдеу және аурудың алдын алу проблемаларын зерттейді. Қартаю және ұзақ өмір сүру мәселелері барлық уақытта ғалымдарды ойландырып келген мәселе. Ол әсіресе 20-шы ғасырда халық құрамында терең демографиялық өзгерістердің белең алуына байланысты ерекше мәнге ие болып отыр. Себебі көптеген экономикалық дамыған елдерде кәрі адамдар саны өсуде. Геронтологияның міндеті тек қана адам өмірін ұзарту емес, сол сияқты кәрі адамдардың қоғамдық өмірге және еңбек қатынастарына белсенді араласуына көмектесу, яғни олардың белсенді және толыққанды өмір сүру мүмкіншіліктерін ұзарту болып табылады. Қартаюдың морфофизиологиялық сипаттамасы. Қартаю жастық өзгерістердің заңды құбылысы болып табылады. Қартаю құбылыстары ертеден басталады және ағзаның қызмет етуі мүмкіншілігін бірте-бірте қысқартады. Ағза денесінде қартаю белгілері әртүрлі құрылым деңгейлерінде байқалады. Молекулалық, жасушалық, ұлпалық, мүшелер жүйесі және ағзалық. Ағзалық деңгейде қартаю өзгерістері алдымен сыртқы белгілерден байқалады. Дене пішіні, отыруы өзгереді, дене көлемі азаяды, шаштары ағарады, түседі. Терінің созылғыштық қасиеті жойылып, әжімдер пайда болады. Ағзаның көру және есту қабілеті нашарлайды, есте сақтауы төмендейді. Қартаю кезеңінде адам ағзасының барлық мүшелері мен мүшелер жүйесінде айтарлықтар өзгерістер байқалады. 50 жастан кейін адам терісінде тұрақты өзгерістер, тыртықтар, меңдер, сүйелдер, әжімдер пайда болады. Бұның негізгі себебі осы кезде тері асты май қабаты бірте-бірте жұқарып жойылады. Бұл терінің құрғақтануына, оның иілімділігінің төмендеуіне алып келеді. Ас қорыту жүйесінде мынадай өзгерістер байқалады. Тістер босап, қаусап түсе бастайды. Ас қорыту сөлдерінің бөлінуі азаяды. 40 жастан өткеннен кейін артерия қан қысымы жоғарылайды. Қан тамырлар қабырғасына холестерин сіңіп жинақталып, оның серпімділігі төмендейді. Кәрілік кезде бүйректің фильтрациялау қарқыны азаяды. 40 жастан өткеннен кейін өкпенің тіршілік сыйымдылығы азаяды. Бұлшық еттер босап, оның тіршілік күші төмендейді. Осының нәтижесінде адам тез шаршайтын болады. Ішкі секресия бездерінің қызметінде де айтарлықтай өзгерістер байқалады. Кейбір бездердің қызметі төмендеп, гормондары аз бөлшерде бөлініп шығады. Мысалы, жыныс бездері, қалқанша безі, бүйрек үсті безі, тағы сол сияқты. Ал кейбіреулерінің қызметі керісінше жоғарылайды. Мысалы, гипофиз. Жас ұлғайған сайын ағзаның иммундық реакциясы өзгереді. Гуморальдық және жасушалық иммунитет төмендейді. Жүйке жасушаларының көбейе алмайтындығын ескерсек, жас ұлғайған сайын олардың саны бірте-бірте азаятындығы өздігінен ақ түсінікті. Мысалы, 100 жылда мысықтың нейрондар саны 25% кеміген. Кәрілік сатыда адамдардың барлық сезім мүшелерінің қызметі төмендейді. Адамның қартаю кезінде тұқым қуалаушылығы аппараттың құрылысында да қызметінде де өзгерістер болатыны анықталды. Мысалы, РНК, ДНК мөлшері азаяды. Хроматин ақуызының физикалық химиялық қасиеттері өзгереді. Гистонды ақуыздардың ДНК молекуласымен байланысты қатая түседі. Ал бұл көптеген гендерді активсіз күйге көшіреді. Себебі олар транскрипциялана алмайды. Жасушалардың негізгі молекулалық генетикалық механизмдері транскрипция, трансляция, ДНК репликациясы және репарациясы бұзылады. Қартаю кезінде жасушалық деңгейдегі өзгерістер ішінен цитоплазмада судың азаюын, оның иондарды тасымалдау белсенділігінің өзгеруін атауға болады. Эндоплазмалық тор құрылысы өзгереді. Ағзаның ескі жасушаларында бірқатар ферменттердің белсенділігі азаяды. Цитоплазмада бос радикалдар жинақталады.
осының салдарынан ассимиляция, диссимиляция шығындарын толық өте алмайды. Узақ уақыт бойынан геронтологияда мынадай пікір айтылып келген. Қартаю кезінде ағза қызметінің кері дамуы, яғни инволюциясы байқалады. Жоғарда келтірген қартау сипаттамалары шынында да осы пікірлерді растайды. Дегенмен көптеген гомеостаздық құбылыстар қартаю кезеңінде шұғыл түрде өзгермейді. Сол сияқты барлық мүшелер бірдей өзгермейді. Айталық, бір мүшенің қызметі кәрілік сатысында төмендесе, екінші біреулердің қызметі керісінше жоғарылайды. Үшіншілердің қызмет белсенділігі айтарлықтай өзгермейді. Мысалы, бірінші типке жүректің жиырылуын, гормондардың белсенділігін, ішкі секреция бездерінің қалқанша без және жыныс бездері қызметін, көру, есту тағы басқа. Ал екінші типке гипофиз қызметін, қандағы холестерин деңгейін, жасушалардың гуморальдық және химиялық факторларға сезімталдығын тағы басқаларда тоға болады. Ал үшінші типке қандағы қант деңгейін, эритроциттер мен лейкоциттер санын, гемоглобин мөлшерін тағы басқалары жатқызуға болады. Ағзаның әртүрлі мүшелер мен мүшелер жүйесінде жастық өзгерістер онтогенездің әртүрлі кезеңдерінде бір мезгілде байқалмайды. Оны гетерохронологиялық қабілеті деп атайды. Мысалы, тимустың семуі 13-15 жаста басталса, аналық бездің қызметінің тоқтауы 48-52 жаста байқалады. Жастық өзгерістер бір мүшенің әртүрлі құрылымдық бөлімдерінде бірдей бола бермейді. Мысалы, мидың әртүрлі бөлімдерінде қартаю құбылыстары бірдей болмайды, оны гетеротропия деп атайды. Құбылысы деп атайды. Жыныстық өзгерістер бір жүйеде ерте пайда болып, жайдамыса, мысалы сүйек ұлпасында, екінші біреулерінде кештеу байқалып, тез дамып, кейінірек алға шығады. Мысалы, орталық жүйке жүйесі. Жастық өзгерістердің пайда болуы тек күндізбелік жасқа ғана байланысты емес, ол бірқатар факторларға, оның ішінде әлеуметтік факторларға да байланысты. Биологиялық жасты анықтау үшін әртүрлі тестік жүйелер пайдаланылады. Артерия қысымы, қан холестерині мөлшері, өкпенің тіршілік сиымдылығы, бұлшық ет күші тағы басқа. Ерте кездердегі геронтологтардың пікірінше қартаю емдеуге болатын ауру. Бірақ қартаю ауру емес, ол онтогенездің заңды нәтижесі екенін естен шығармауымыз қажет. Ғылымның негізгі мақсаты биологиялық құбылыстарды кері қайтару емес, ол мүмкін емес. Қартаю құбылыстарын зерттеудің негізгі мақсаты ерте қартаюдың алдын алу, болдырмау, адамдарға физиологиялық қартайға дейін толыққанды, белсенді өмір сүруге мүмкіндікті жасау болып табылады. Қартаюдың негізгі теориялары. Қартаю. Телемариалық теория, Мишников теориясы, апоптоз теориясы, бос радикалдар теориясы, ДНК-ның зақымдану теориясы, ағзаның тозу теориясы, митохондриялық теория, эволюциялық теория, эндокриндық теория, қуат көзінің азаю теориясы. Адам ағзасының қартаю себептері туралы 300-ге жоқ болжамдар айтылған. Олардың көбінің тек тарихи тұрғыдан ғана маңызы бар. Қартаю теориялары ішінен Макс Рубнердің қуаттық қартаю теориясын атауға болады. Бұл теория бойынша әрбір ағзаның қуат қоры болады. Қуат қоры таусылса, сағаттың серіппесі босағандай тіршілікте баяулап дүние салуға алып келеді. Ағзаның қуат қорын жұмсауы дененің сыртқы мөлшерінде тәуелді болады. Яғни ағза дене сыртына жылуды қаншалықты көп шығарса, соншалық энергия алмасуы белсенді түрде болып, оның қоры тез таусылады және ондай ағзалар көп өмір сүрмейді. Ұсақ жануарлардың дене салмағына қарағанда оның үстіңгі бетінің көлемі үлкен. Сондықтан да олардың тіршілік ұзақтығы қысқа болады. Мысалы, егеу құйрық 2-3 жыл, ит 20 жыл, піл 80 жыл өмір сүреді. Бірақ бұл тұжырымды барлық жануарлар үшін қолдана беруге болмайды. Кейбіреулердің тіршілік ұзақтығы бұл тұжырымға қайшы келеді. Мысалы, егеу құйрықтарға туыс болып келетін тиіндер салмағы да, дене бетінің көлемі де онымен барабар. Бірақ тиіндер белсенді қозғалып 15-20 жыл тіршілік етеді. Яғни егеу құйрықтардан 10 есе артық өмір сүреді. Белсенді қозғалып тіршілік ететін сұр қояндар үй кроликтеріне қарағанда 2 есе артық өмір сүреді. Илья Ильич Мечниковтың интоксикациялық теориясы бойынша қартаю құбылысы тек қана биологиялық факторларға, физиологиялық, патологиялық тағы сол сияқты тәуелді болмай, одан да басқа әлеуметтік факторларға да тәуелді болады. Мешниковтың пайымдауынша ағзаның өсуімен қатар әртүрлі заттардың алмасуы, мысалы азоттың алмасуы нәтижесінде жинақталған ыдырау өнімдері, аммиак ағзаны улайды. Тоқ ішекте шіру өнімдері көптеп жинақталады.
Бұл теория бойынша улы ыдырау өнімдері кейбір мүшелер мен ұлпаларды көбірек улайды. Мысалы, бауыр, ми жасушаларын, ал дәнекер ұлпа жасушаларын керісінше көбейеді. Мечников қартаю құбылысын тек фагоцитоз елімі негізінде түсіндірмек болды. Ол ішекте шіру құбылысын болдырмау үшін шіріту бактерияларының тіршілігіне қолайсыз орта жасау керек. Сондықтан сүт өнімдерімен көбірек қоректену қажет деп айтқан. У стареющих людей жизнеспособность с возрастом уменьшается, а уязвимость увеличивается. Это означает, что по мере старения снижается сопротивляемость организма и его работоспособность. Снижается иммунитет к заболеваниям. Очень много жизней стариков уносит инфлюенса, которая представляет собой обыкновенный грипп. Проблема со старением в том, что оно затрагивает все уровни организма, все его органы и системы, что чрезвычайно усложняет и затрудняет изучение механизмов превращения человека в старика. По большому счету, о работе этих механизмов нам мало что известно. Понимание того, почему мы стареем и как процесс старения работает на клеточном и молекулярном уровнях, все еще далеко. Вообще, с учетом того, сколько длилась наша эволюция, срок жизни вырос совсем недавно. Скажем, 150 лет назад человек в среднем жил до 40 лет, а 1000 лет назад до 25 лет. У наших предков, которые, как и прочие животные, жили по законам природы, основная смертность приходилась на молодых особей. В таком мире стремлению жить дольше, избегая старения, взяться, в общем-то, неоткуда. Существует ряд гипотез старения. По одной, в ДНК накапливается сбой, процессы деления обычных и преобразования стволовых клеток нарушается, обновление органов не происходит. И в итоге жизнеспособность человека снижается. По другой, все дело в свободных радикалах. В процессе окисления органических веществ в митохондрии вырабатывается большое количество высокоактивных молекул радикалов, которые, взаимодействуя с молекулами клетки, повреждают их. С возрастом повреждение накапливается, и это вызывает старение. Существует и теломерная теория. Теломеры, концы хромосом, которые укорачиваются при каждом делении клетки, и поскольку чем мы старше, тем теломеры короче, можно сказать, что это способствует старению. В общем, после 30 лет риск умереть возрастает каждые 8 лет вдвое. Это верно для любых групп народонаселения, вне зависимости от того, откуда человек родом и где проживает. В странах третьего мира экспоненциальный рост смертности с возрастом наблюдается на фоне более высокого общего уровня смертности. Но есть и поистине уникальные создания, например, птицы. Современные птицы живут дольше, чем можно было бы предположить, исходя из размеров их тел, все потому, что хищникам труднее ловить их на лету. Интерес также представляет грызун под названием землекоп голый, срок жизни которого превышает 30 лет. Но как? Его защищает естественная среда обитания, из-за чего животное эволюционирует в сторону большого долголетия. Помимо прочего, интерес ученых вызывает тот факт, что клетки этих грызунов не подвержены раковым опухолям. На сотни голых землекопов не зафиксирован ни один случай рака. В общем, долголетие бывает разное. Одни животные живут намного дольше нас, другие, судя по всему, не подвержены старению. Взять, к примеру, некоторых черепах. Неоценимым подспорьем для геронтологов стала возможность манипулирования отдельными генами, что в перспективе сможет отсрочить старение. Так уже известно, что в ходе экспериментов с системой самовосстановления ДНК тех же лабораторных мышей процесс их старения возможно ускорить. Однако, отключив в клетках мыши единственный ген, кодирующий рецептор гормона роста, можно увеличить срок жизни на 50%. На процесс старения можно влиять и по-другому. Наиболее известная методика – ограничение калорий. Срок жизни лабораторных грызунов, поедавших низкокалорийную пищу с витаминами и минеральными веществами, вырос на 50%. И это факт, подтвержденный десятилетиями исследований. Мало того, они остаются здоровыми до самой старости. Это кое-что да и значит. Так чем же занимаются в нашей лаборатории? Смотрите, если нам известен ген, который отвечает за те эффекты, которые наблюдаются при ограничении калорий, то становится возможной разработка лекарств, воздействующих на этот ген, что позволяет достичь аналогичного эффекта без необходимости сидеть на диете, чего, по правде говоря, мало кто и хочет. Наша задача требует как экспериментов, так и методов биоинформатики. Устанавливая, в чем сходство и в чем отличие различных генов, мы выделяем из них те, что влияют на старение. Другая наша задача – выделение генов-регуляторов других генов, иными словами, ключевых регуляторов обменных цепочек. Не следует забывать и о том, что в числе проблем экспериментальной геронтологии значатся существенные затраты времени и средств на проведение исследований. Если бы старение удалось отсрочить хотя бы на 7 лет, частота возрастных заболеваний для каждого года из этих лет снизилось бы вдвое, что оказало бы огромное влияние на здоровье и долголетие.
Я, как правило, провожу аналогию с братьями Райт, которые, наблюдая за птицами, формулировали мысль. Есть птицы. Птицы тяжелее воздуха, но способны летать. И раз уж они способны летать, полетит и наш аэроплан. Закона природы, по которым старение неизбежно, нет. Наоборот, уже известно, что этот процесс, на удивление, податлив. В том плане, что он поддается воздействию генной терапии, эволюционных изменений и даже обычных диет. В свое время, лет где-то 10 назад, я знал, что старение и смерть неотвратимы. И я думал, ну почему же так? Неужели с этим ничего нельзя поделать? В общем, я решил заняться этим сам. Я решил изучить старение, понять, что это такое и как с ним бороться, чтобы люди забыли про старение и смерть. Академик Александр Александрович Богомолец қартау себептері ағзадағы ұлпаралық қатынастардың бұзылуы деп болжамдаған. Ол жасушылар мен ұлпалардың қоректенің қамтамасыз ететін және реттейтін денегір ұлпалардың қартайы қобылысындағы маңызы ерекше деп түсіндірген. Қартай құбылысының себептерін түсіну үшін Павлов ілімінің де маңызы зор. Себебі орталық жүйке жүйесі ағзаның барлық мүшелері мен жүйелер жүйесінің қызметін реттеуші, басқарушы орталық болып табылады. Әртүрлі тәжірибелер нәтижесінде Павлов жүйке күйзелісі мен ұзақ уақыт жүйкенің шаршауы ерте қартаюды тудыратын фактор екенін анықтаған. Харманның бос радикалдар теориясы. Бос радикалдар теориясы 1956 жылы Америка ғалымы Харман ұсынған. Бұл радикалдар, бұлар жұптаспаған электрондары бар атомдар мен молекулалар. Сол себептен олар белсенді болады, және басқа бөлшектермен қосылуға тырысады. Бос радикалдарға гидроксил радикалы және азот оксиді жатады. Осы радикалдардың дене жасушаларына еніп реакцияға түсуін оксидативті стресс деп аталады. Биохимиялық реакциялардың нәтижесінде жасушалар зақымданады. Оксидативті стрессті тежеу үшін бос радикалдарды бейтараптау үшін антиоксиданттарды пайдаланады. Жасуша жасы ұлғайған сайын бос радикалдардың ықпалынан митохондриялар зақымданады. Нәтижесінде жасушаның өлуіне келеді. Бұл теорияның өзгешеленуі бұл митохондрияның митохондрияның жұмыс атқарады және өзін өзі реттейді. Жасушада энергия көзі рөлін атқарады. 1940 жылы Нагорный қартайу жасушада ағуыз молекуласының синтезделуінің бұзылуы салдарынан болады деп болжамдаған. Қартаюдың қазіргі теориялары бойынша қартаю жасушаның генетикалық ақпаратының бұзылуы салдарынан болады. Антогенез барысында нуклеопротеид кешенінің сандық және сапалық өзгерістері байқалады. Ал ол тіршілік түпкілікті қасиеттерінің бірі өзін өзі жаңарту, ағуыз синтез сияқты құбылыстардың өзгеруін алып келеді. Бос радикал мембранаға шабуыл жасап, жаңа басқа радикал туғызады. Бос радикал ДНК-ға шабуыл жасап, жаңа радикал туғызады. Ал антиоксидант молекуласы бос радикалдарды жояды. Енді осы туралы фильмді көрейік. Так что, когда мы достигаем старости, наше лицо выглядит совсем по-другому. Почему наша внешность так сильно изменяется в промежутке между 40 и 70 годами? Это больше, чем просто износ. Это процесс, затрагивающий каждую клетку нашего организма. Каждый день клетки копируют себя в миллиардном количестве. ДНК также копируется. По мере того, как старые клетки вымирают, их место занимают новые. Проблема в том, что механизм клонирования несовершенен. Любые ошибки в ДНК также копируются. За всю жизнь клетки делают столько копий самих себя, что даже небольшие ошибки со временем накапливаются. Это все равно, что использовать ксерокс. Копии, сделанные с копий, будут постоянно ухудшаться в качестве. Внутри
внутри каждой клетки митохондрии, наподобие маленьких электростанций, окисляют питательные вещества, чтобы обеспечить клетку энергией. Они вырабатывают энергию, необходимую нам. Но, как и настоящие электростанции, они также загрязняют окружающее пространство. В данном случае загрязнителем выступает сам кислород. Молекулы кислорода переходят в нестабильную форму, называемую свободными радикалами. На протяжении жизни эти свободные радикалы мало-помалу нарушают работу митохондрий и наносят вред клеткам. Наши клетки и ДНК все больше разрушаются и больше не могут воспроизводить себя. Наше тело не может исправлять поврежденные органы как следует. Каждый раз, когда клетка себя копирует, она сбрасывает крошечный кусочек ДНК. После миллиардов делений так много ДНК теряется, что клетки в конце концов все вместе теряют способность размножаться. Смерть не мгновенна. Это постепенное выключение функций тканей и органов. Для защиты от свободных радикалов в организме существует особая система. Молекулы-антиоксиданты. Эта армия расквартирована во всех наших органах и тканях. Антиоксиданты моментально находят и нейтрализуют свободный кислород. Если количество антиоксидантов снижается, резко возрастает риск повреждения клеток и развития самых разных заболеваний. У здорового человека, который правильно питается и живет в Альпах, или, скажем, на берегу Таежного озера, естественные механизмы клеточного очищения надежно защищают организм. Однако все мы, жители больших городов, ежедневно испытываем такую большую химическую нагрузку, с которой организм уже не справляется. Здесь требуется дополнительная поддержка. Қартаю кезінде гистондар мөлшері көбейді, олардың ДНК молекуласымен байланысты қатая түседі. Ал бұл көптеген гендермен гендер кешенінің актив күйінен активсіз күйіне көшуі не алып келеді. Бұл құбылысты Геннадий Дмитриевич Бердышев пен Никитин өз тәжірибелеріне байқаған. Апоптоз теориясы. Апоптоз теориясы жасушаның өзіне жоюы. Апоптоз грек тілінде ағаш жапырағының түсуі. Академик Скулачев өзінің теориясын жасуша апоптозы теориясы деп атады. Ағаштар өз тірлігін сақтап қалу үшін кейбір бөліктерінен құтылады. Тап осы үрдіс жасушаларда байқалады. Әрбір бөлік жасуша өмірдің соңында бүкіл ағзаға зиянын тигізбеу үшін басқа жасушаға орнын босатады. Некрозға қарағанда жасушаның еріксіз құтылуы апоптоз кезінде жасуша бөлшектерге мұқият бөлінеді де, қасындағы жасушалар осы фрагменттерді құрылыс материалдары ретінде пайдаланады. Митохондриялардың өзін-өзі құртуы митоптоз деп аталады. Егер митохондрияларда шамадан тыс көп бос радикалдар шоғырланған кезде митоптоз жүзеге асады. Егер жасушада өлген митохондриялардың саны шамадан тыс көбейсе, ыдырау өнімдері жасушаның апоптозына әкеліп соқтырады. Скулачевтің айтуынша, егер ағзада пайда болған жасушалардан апоптозға ұшыраған жасушалардың саны көп болса, олардың орны дәнекер ұлпа жасушаларымен ауысады. Оның жұмысының мәні бос радикалдардан жасушаларды құтқару. Ғалымның пайымдауынша, қарттық бұл емделетін және емдеуді қажет ететін дерт. Қартаю процесін істен шығарып, оны мүлдем өшіру, митохондрияларды және жасушаларды істен шығаратын сутектің асқын тотығы құрамындағы белсенді оттегін бейтараптау. Қазіргі уақытта оның басқарумен арнайы қартаю белгілеріне қарсы препараты сыналуда. Бүгінгі таңда медицина мұндай генетикалық ауру белгісімен ауыратын адамдарға түбегейлі көмек көрсете алмайды. Себебі оның пайда болу және даму механизмдері әлі толық анықталмаған. Дегенмен цитологиялық және молекулалық зерттеулер нәтижесінде жасушаның не тұтас ағзаның тіршілік ұзақтығын
таразылап, бөлчеп отыратын кейбір механизмдер анықталған. Олардың ішінен Хейфлик лимитін және оған негізделген Аловниковтың теломерлік гипотезасын айтуға болады. 20-шы ғасырдың 70-ші жылдары Америка дәрігері Хейфлик тірі ағзалар жасушаларының санаулы рет қана бөлінетіндігіне көңіл аударған. Кейінірек әртүрлі түрлердің жасушаларының бөліну максимумы түрліше болатындығы белгілі болды, және ол ағзаның тіршілік ұзақтығына тура пропорционал болатындығы анықталды. Мысалы, 100 жылға дейін өмір сүретін адамдарда Хейфлик лимиті 50-ге, 3 жыл өмір сүретін шықандарда 15-20-ға, 175 жыл өмір сүретін Галапагос тасбақаларында 110-ға тең. Ерте қартаю ауру белгілері байқалатын адамдар жасушаларында хейфлик лимиті 50-ден 10-15-ге дейін азайған. Ғалымдардың пікірінше, жасуша бөлінген сайын онда кейбір нәрселер бір жолата жойылып, не жинақталып отырама деген ой пайда болды. 20-шы ғасырдың 80-ші жылдары Аловников жасушалардың әрбір бөлінуінде олардың хромосомаларының ұштары теломералар азды көпті үзіліп қысқарып отырады. Ал хромосома теломералерінің ұзындығы минималды өлшерге жеткенде жасуша бөлінуін тоқтатады деген болжам айтқан. Кейінірек бұл болжам тәжірибе күйінде дәлелденді. Адам өмірінің ұзақтығы. Адам өмірінің орташа ұзақтығы құбылмалы болатындығы белгілі. Ерте замандарда адам өмірінің орташа ұзақтығы қазіргі кездегіден әлдеқайда қысқа болған. Мысалы, неандерталдықтардың қазба күйінде табылған қаңқаларын зерттегенде, олардың 40% 14 жас шамасында дүние салғанын, 15% 15-20 жас арасында, тек 15% 40 жастан көбірек өмір сүргенін көреміз. Тас дәуірі адамдардың 50 жасқа дейін өмір сүргендері жеке сирек. Мыңдаған жылдар бойында адамдар қартаю жасына жетпей өлген. Адамдардың орташа жасы Европада 16-шы ғасырда 21, 17-шы ғасырда 26, 18-шы ғасырда 34, 20-шы ғасырдың басында 50, 20-шы ғасырдың аяғында 60-65 жас шамасында болған. Әйелдер ер адамдарға қарғанда біршам ұзағырақ өмір сүретіні статистикалық тұрғыдан анықталған. Бұл бұрыннан да белгілі болатын, бірақ соңғы 10 жылдықтарда ол әсіресе айқын байқалады. Мысалы, Ресейде 1896-1897 жылдары әйелдер мен ер адамдардың орташа жасының айырмашылығы 2 жылды құраса, 1926-1927 жылдары 5 жылға, 1970-1971 жылдары 9 жылға жеткен. Мұндай құбылыс көптеген елдерде байқалады. Бұл құбылысты кейбір ғалымдар әлеуметтік факторлардың әсері деп болжамдайды. Ер адамдардың еңбек ерекшелігі, көп жарақаттануы, жағымсыз әдеттерге құштарлығы, ішімдік, темекі тарту, нашақорлық тағы басқалары. Дегенмен бұл факторлар ер адамдар мен әйел арасындағы орташа жас айырмашылығын толық түсіндіре алмайды. Бұл құбылыс көптеген жануарлар түрлерінде де, насекомдар, балықтар, құстар, сүтқоректілерге тән. Мынадай тәжірибе жасалынған. Адам маскаридасының аталық және аналық дараларын бір-бірлерінен бөлек ұстағанда, олардың екеулері де 20 күн шамасында өмір сүрген. Ал оларды араластырып ұстағанда, аналық даралары 20 күн, еркек даралары небәрі 16 күн өмір сүрген. Осыған қарап, ғалымдар мынандай жорамал жасаған. Аталық даралар сперматогенез құбылысында көптеп жүздеген мыңдаған миллиондаған шәуеттер бөліп шығарады. Ал сперматогенез болса энергияны көп жұмсауды қажет ететін құбылыс екені белгілі. Демек, аталық даралардың энергия шығыны көп болғандықтан аналық даралардан аздау өмір сүреді. Сонымен қатар бұл жағдай аналық даралардың нейрогуморальдық реттелу ерекшеліктері мен жыныс гормонының ерекше қорғаныстық әрекетінің әсерінен де болуы мүмкін деген пікірлер айтылуда. Мүмкін әйелдер кариотипінде 2X хромосоманың болуы олардың тіршілік қабілетін арттыра түсетіні факты болар. Адамдардың өмір сүруінің биологиялық мүмкіншіліктері 120-150 жыл. Дегенмен осы жасқа дейін өмір сүрушілер ұзақ өмір сүрушілер. Саны өте көп емес. Жалпы 90 жастан көп өмір сүретін адамдарды ұзақ өмір сүрушілер деп атайды. Ұзақ өмір сүрушілер барлық елдерде де, барлық ұлттарда да кездеседі. Сол сияқты Қазақстанда да, мысалы, ұлы Жамбылдың 100 жыл өмір сүргені бәрімізге аян. Жүзді алқымдап қалған немесе жүзден асып кеткен қариялар Қазақстан түкір-түкірлерінен көп кездестіруге болады. Дегенмен ұзақ өмір сүрушілер әсіресе Абхазияда, Аджарияда, Грузияда, Әзербайжанда, солтүстік Кавказда, таулы Алтайда,
тағы басқа жерлерде жиі кездеседі. Дүниеде ең ұзақ өмір сүрген Гиннестің рекордтар кітабына енген адам Шерәлі Мүсілім болған. Ол 168 жыл, ал әкесі 110 жыл, шешесі 90 жыл өмір сүрген. Соңғы 200 жыл ішінде өмір сүру ұзақты экономикасы дамыған елдерде ұзарып келеді. 1800 жылдан кейін өмір сүру ұзақтығы 35-40 жастан 80-ге дейін ұзарды. Оның себебі медицинаның дамуы, соның ішінде таза ауыз суды пайдалану және санитарлық канализация жүйесінің жақсаруына байланысты болады. Қартаю кезіндегі гетеротропия құбылысы, клотогені, прогерия. Жастық өзгерісте бір мүшенің әртүрлі құрылымдық бөлімдерінде бірдей бола бермейді. Мысалы, мидың әртүрлі бөлімдерінде қартаю құбылыстары бірдей болмайды. Оны гетеротропия құбылысы деп атайды. 20-шы ғасырдың 90-шы жылдары Америка ғалымдары адам ағзасының кәрілік генін тауып, оны клота гені деп атаған. Бұл ген адамзаттың шамамен 25%-ында кездеседі. Ол ағзада екі не одан да көп дана күйінде кездесуі мүмкін, және геномда оның саны неғұрлым көп болса, адамдар соғұрлым ерте қартайып дүние салады. Клота генінің екі данасы жаңадан туылған нәрестелердің 3%-ында кездеседі, 65 жастағы адамдардың тек 11%-ында ғана кездескен. Демек, осыншама клота гені бар адамдар ерте кезде, яғни 65 жасқа жетпей дүние салған. Клота гені мен ағзаның ерте қартаю арасында тікелей байланыс болатындығына ғалымдар әлі де күмәндануда. Әйтсе де, осы геннің адамдардың тіршілік ұзақтығын реттеуге қатысатындығы сөзсіз. Адамдарда ерте қартаю белгісі прогерия дейтін ауру екені белгілі. Бұл аурумен ауыратын адамдарда балалық шақтан бастап, жасушаларда жедел қартаю құбылыстары байқалады. Олардың терісінде қыртыстар пайда болып, шаштары ағарады, көздері нашар көреді. Тамырлардың атеросклероздары тағы басқалары дамиды. Яғни жасқа жетпей-ақ нағыз кәрі адамдарға тән қартаю құбылыстары дамиды. Тап осындай құбылыс Атырау облысының тұрғыны 10-11 жастағы Нұржан атты баладан байқалған. Ғалымдардың пікірінше, жасуша бөлінген сайын онда кейбір нәрселер біржолата жойылып, не жинақталып отыра ма деген ойда болды. Адам ағзаларының қартаю мезгілі. Адамзат табиғат дүниесіндегі басқа тіршіліктер сияқты қартаю өлу кезеңін бастан кешіреді. Көптеген адамдар қартаю мезгіліне өткен соң дене мүшелері де қартаю кезеңіне өте бастайды деп қарайды. Алайда ағылшын зерттеушілері дене мүшелерінің қартаю кезеңінде адамның қартаю кезеңінен бұрын өте бастайтындығын дәлелдеді. Барлық дене мүшелерінің ішінде үлкен ми өкпенің қартаюы ең тез, бауырдың қартаюы біршама баяу болады екен. Ендеше өз мүшелеріңіздің қартаю мезгілін білесіз бе? Үлкен мидың қартаю мезгілі 20 жас. Жастың ұлғаюына байланысты үлкен ми жүйке жасушаларының саны біртіндеп азаяды. Адам дүниеге келгенде жүйке жасушаларының саны 100 миллиард айналасында болады. Бұлар 20 жастан бастап біртіндеп азая бастайды. 40 жасқа барғанда нерв клеткасының күніне 10 мың азайып отыратын болады. Бұл адамның есте сақтау қабілетіне, ортаға бейімделгіштігіне және үлкен мидың қызметіне ықпал етеді. Сондықтан ересек адамдардың есте сақтау қабілеті балалардыкінен әлдеқайда төмен болады. Орта жастан асқаннан кейін есте сақтау қабілеті күрт төмендейді. Нерв клеткалары санының азаюынан сырт жүйкелерді жалғастырушы жасушалар қызметінің әлсіреуі үлкен мидың қартаюын тудыратын басты себеп. Өкпенің қартаюы 20 жас. Көптеген спортшылар 10 жасты ең тамаша мезгіл деп қарайды. 20 жас шамасында олардың көбі спортпен айналысуды тоқтатады. Өйткені 20 жастан бастап өкпеде қартаю басқаша өтеді. 40 жасқа барғанда тыныс алуды меңгертетін бұлшықеттер мен кеуде қуысы қатайып, өкпенің қозғалысы қиынға түсе бастайды. Өкпенің өміршеңдік қуаты әлсіреп, шаршау, алқыну секілді жағдайлар көбейе бастайды. Терінің қартаю мезгілі 25 жас. Коллагеннің бірігу жылдамдығының төмендеуінде серпімділік қасиетіне ие ағзалар санының азаюына байланысты тері 25 жастан бастап қартая бастайды. Өлген тері жасушалардың дереу жойылмауы мен жаңадан жетілген жасушалардың азаюы әжім пайда болудағы басты себеп. Олай болса, осы туралы фильмді көрейік. Thank you.
Сокращение мимических мышц влечет за собой образование складок на коже. Кожа сжимается, а затем расслабляется. В глубоких слоях кожи также ведут себя фибробласты. Когда фибробласты сжимаются, они подтягивают за собой эластиновые и коллагеновые волокна, образуя складки на коже. На наиболее подвижных участках лица кожа перестает разглаживаться. Появляется морщина. Со временем волокна эластина и коллагена становятся хрупкими. Они повреждаются и восстанавливаются медленнее. Поддерживающий матрас кожи истончается. Кожа теряет упругость. Морщина становится глубокой. При снижении гормональной активности в период менопаузы ускоряется процесс старения кожи. Волокна эластина и коллагена дезорганизуются, нарушаются репаративные процессы. Связь дермы и эпидермиса становится менее прочной. Эпидермис истончается. Кожа теряет плотность, становится дряблой. Лучи солнца усугубляют и ускоряют эти процессы старения. Под воздействием ультрафиолетовых лучей замедляется клеточное обновление и повреждается коллагеново-эластиновая сеть. Состояние поддерживающего слоя кожи ухудшается, что способствует формированию морщин. Кожа реагирует на агрессивное воздействие ультрафиолета. Роговой слой кожи утолщается. Она становится тусклой, сухой и неровной. Появляются поверхностные морщинки. Бұлшықеттің қартаю мезгілі 30 жас. Бұлшықет жетіледі, солады, қайта жетіледі, қайта солады. Жастардың осы барыстағы тепе-теңдігі сақта өте жақсы болады. Алайда 30 жастан кейін бұлшықеттің солу қарқыны жетілу қарқынан тездейді. 40 жастан асқан соң бұлшықет жылына 0,15-2% жылдамдықпен азаяды. Үнемі дене шынықтырып тұру бұлшықеттің қартаюының алдын алады. Шаштың қартаю мезгілі 30 жас. 30 жас кезінде ерлердің шашы түсе бастайды да, жаңадан өсіп шыққан шаштар бұрынғыдан жіңішкерек болады. Көптеген адамдарда 35 жасқа келгенде біртіндеп ақ шаш пайда бола бастайды. Жастың ұлғаюына байланысты меланин жасушаларының өміршеңдігі төмендеп, пайда болған пигмент азаяды. Шаштың түсінде өзгеріс туылып, ақ шаш өсіп шығады. Жыныс мүшелерінің қартаюы 35 жас. Аналық тұқым клеткасының азайып сапасының төмендеуіне байланысты әйелдердің балалы болу қабілеті 35 жастан асқан соң төмендейді. Жатыр қабығы жоқарып, аталық ұрықты қабылдай алмау, аталық жыныс клеткасына қарсы тұру қабылысы пайда болады. Ерлердің балалы болу қабілеті де 35 жаста төмендейді. 40 жастан асқан соң үйленген ерлердің аталық ұрық сапасының төмендеуі жұбайының түсік тастауына себепші болады. Сүйектің қартаю мезгілі 35 жас. Балалардың сүйегінің жетілуі өте тез болады, ал ересектер сүйегінің қайта жетілуіне 10 жыл қажет. 25 жастан ілгері сүйек тығыздығы үздіксіз жоғарылайды. 35 жас шамасында сүйек заттары жемірліп, қартаю барысына өтеді. Сүйек тығыздығының төмендеуі бойдың аласаруы, омыртқа аралығындағы сүйектің солуы мен сынуын тудырады. Көздің қартаю мезгілі 40 жас. Көздің қартаю мезгілі біздің межемізден ерте болып, адамдар әдетте 40 жасқа келісімен жақын аралықты көре алмайтын болып қалады. Мұның себебі жастың ұлғаюына байланысты көз маңындағы бұлшықеттер жансызданып, көз қуаты төмендейді.
Жүректің қартаю мезгілі 40 жас. Дененің қартаюына сәйкес, жүректің бүткіл денеге қан тасымалдауы төмендейді де, қан тамырлар серпімділіктен айырылып, күре тамырлар қатаяды, немесе кедерге жолығады. Мұндағы басты себеп, майлар айдарша артерияға жиналып, жүрекке тасымалданатын қан азаяды. Кей жағдайда жүрек талмасын келтіріп шығарады. 45 жастан асқан ерлер мен 55 жастан асқан әйелдердің жүрек ауруларына шалдығу салыстырмасы жоғары болады. Тістің қартаю мезгілі 40 жас. Адамдар қартайған кезде сілекей азаяды. Сілекей бактерияларды өлтіру қабілетіне ие. Сілекей азайған соң тіс пен қызілек босайды. Мұндай құбылыс 40 жастан асқан ересектерде көп көрінеді. Бүйректің қартаюы 50 жас. Бүйрек қандағы жарамсыз заттарды ығыстырады. 50 жастан бастап бүйректің жарамсыз заттарды ығыстыру мөлшері азаяды. Бүйректің жарамсыз заттарды ығыстыру мөлшерінің азаюы себебінен дәрет жиілейді. Қуық түбі безінің қартаю мезгілі 50 жас. Қуық түбі безі жастың ұлғаюына байланысты үлкейеді де кіші дәреттің келу жиілейді. Қатерсіз қуық түбі безінің ұлғаюы 50 жастан асқан ерлерде жиі кездеседі. Қуық түбі безі аталық без гормонын көп мөлшерде сіңіріп, қуық түбі жасушаларының өсуін тездетіп, қуық түбі безінің ұлғаюын тудырады. Ішектердің қартаю мезгілі 55 жас. Егер ішектегі пайдалы пайдасыз бактериялар саны тепе-теңдікті сақтаса, мұнда ішек ақаусыз есептелінеді. Адамдар 55 жастан асқаннан кейін асқазан ішек қалыпсызданады да, асқазан ішек қартаюдың алғашқы кезеңіне өтеді. Ішек жолындағы өзгерістер пайдалы бактериялардың өмір сүруіне тиімсіз болып, олар азаяды. Бұл құбылыс жуан ішекте көрнекті болып, адамның ас қорытуы төмендейді. Тіпті ішек жолындағы науқастарға кіріптар етеді. Жастық ұлғаюына байланысты асқазан, бауыр, ұйқы, безі ішектердің ас қорыту сұйықтығының қозғалысы баяулайды. Құлақтың қартаю мезгілі 55 жас. 55 жастан бастап құлақтың ішіндегі жіңішке клеткалар азаяды. Жіңішке жасушалар дыбыс серебелісін қабылдап, оны үлкен миға жеткізеді. Тіл және мұрын қартаю мезгілі 60 жас. Адам тілінде 10 мыңнан астам дәм сезгіш жүйелер болады. 60 жасқа қартайған кезде мұның жартысы азаяды. Ал 60 жастан кейін дәм мен иіс түйсігі біртіндеп әлсірейді. Мұрын түймешік еті немесе мұрын қуысында байқалатын мәселелер иіс сезу түйсіктерінің қартаюын жеделдетеді. Қуықтың қартаю мезгілі 65 жас. 65 жас адам қуықты меңгере алмай қалады, да есеп тоқтамайды, немесе жиілейді. Әйелдер қартайғаннан кейін аналық гормонының қабілеті төмендеп, несеп жолындағы ұлпалар жоғарып, қуатынан айырылады, ал қуықтың сыйымдылығы жарты есеге төмендейді. Дәретке бару жиілейді, әсіресе бұлшық еттің созылып жиырылғыштығының төмендеуі қуықтағы несептің түбегейлі шығарылуына бөгет жасайды. Ауыр болғанда несеп жолын зақымдайды. Кеңірдектің қартаю мезгілі 65 жас. Жастың ұлғаюына байланысты дыбыста өзгеріс болады. Көкіректегі жұмсақ ұлпалардың әлсіреуі дыбыстың тұнықтық дәрежесі мен сапасына әсер етеді. Бұл мезгілде әйелдердің дыбысы қарлығып шықса, ерлердің дыбысы біртіндеп әлсірейді. Бауырдың қартаю мезгілі 65 жас. Бауыр қартаюға қарсылық қуаты ең күшті дене мүшесі. Бауыр жасушаларының қайта көбею қабілеті жоғары болып, ота барысында кесіп тасталған бауыр небәрі 3 аптада қайтадан қалпына толысады. Күн сайын жер ғаламшарында 100 мың адам қартаю салдарынан көз жұмады. Қартаю процесі түрлі емделмейтін аурулар туғызады. Әлі күнге дейін олармен күресу жолдары табылған жоқ. Қарттық адамдарға ауру мен қиындықтар әкеледі. Қарттық адамдарға өмірлік жұмыстарын аяқтауға мүмкіндік бермейді. Қарттық жалғыздық пен қажетсіз сезіну сезімін туғызады. Қарттық үмітсіздікке келіп, өлімге бір қадам жақындатады. Қалай, не үшін қартаямыз? Қартаюды тежеуге тоқтатуға бола ма? Қорытынды. Адам өмірінің орташа ұзақтығы құбылмалы болатындығы белгілі. Ерте замандарда адам өмірінің орташа ұзақтығы қазіргі кездегіден әлдеқайда қысқа болған. Адамдардың орташа жасы 16-шы ғасырда 21, 17-шы ғасырда 26, 18-шы ғасырда 34, 20-шы ғасырдың басында 50, 20-шы ғасырдың аяғында 60-65 шамасында болды. Әйелдер ер адамдарға қарағанда біршама ұзағырақ өмір сүретіні статистикалық тұрғыдан анықталған.
Бұл бұрыннан да белгілі болатын, бірақ соңғы 10 жылдықтарда ол әсіресе айқын байқалды. Адамдардың өмір сүруінің биологиялық мүмкіншіліктері 120-150 жыл. Дегенмен осы жасқа дейін өмір сүрушілер, ұзақ өмір сүрушілер саны өте көп емес. Ричард Докинстің «Өзімшіл ген» деген кітабында адамның денесінде өзімшіл сезімге байланысты ген бар екен. Ол ген өзін сақтау жүйесімен байланысты. Өзімшіл дейтін геніміз тым болмаса адамзат әлдеқашан қырылатын еді. Сондықтан да ол генді қажетсіз деп айта алмаймыз. Алайда оның адамның жасушасындағы санына қарай адамның мінезі құрылады. Мысалы, адамның жасушасында сол геннің мөлшері көбірек болса, оның өзімшілдікке бейімділігі жоғарырақ болады. Бірақ әрине мінез құлықтың қалыптасуын қарастырғанда жанұядағы тәрбиені адамның айналасындағы жамағатта да санау керек. Қартаю коэффициенті 10%-ға тең. Қазақстан халқы дүниежүзі халқынан салыстырмалы түрде ересектеу. Жер бетінде халқы ең кәрі мемлекет Монако. Ондағы кәрі адамдар 40%-дан жоғары. Ірі елдердің ішінде халқы ең кәрісі Швеция 25%, ал ең жасы Кувейт. Оның тұрғындарын 2%-ын ғана 60 жастан асқандар құрайды. Қартаюды тежеудің жолдары: белсенді өмір салтын ұстану, дұрыс тамақтану, антиоксидант болып табылатын көкөністерді, жемістерді жиі пайдалану, күйзеліске түсуден, қайғырудан, уайымға салынудан сақтану, құндылығы төмен тағамдарды пайдалану, зиянды әдеттерден аулақ болу, таза ауада серуендеу, шылым шекпеу, ұйқы, зиянды әрекеттерден аулақ болу. Сәл еңкейген нұр жүзінен әл тайып, қуат кетіп бара жатыр қартайып. Отбасында бала шаға қасында 70-тер мен 80-тер жүр қалқайып. Көңіл жетім болмаған соң сыңары, жас баладай жаутаңдаған жанары. Қайта-қайта қарағын кеп тұрады, қағыс естіп қалбақтай да баладай, мәпелеңдер қарт біткен даялап, ниеті ақ, көңілі кең даладай. Кімге болсын, қарттық жетер аяңдап. Назарларыңызға рахмет.